Елбасының халыққа жолдаған әлеуметтік бастамаларында халық жағдайын көтеруге бағытталған атқарылуға тиіс міндеттердің ізін салып берді. Тұңғыш президент 4-ші бастамада көтерілген шағын несие беруді көбейту мәселесін шешу арқылы кәсіпкерлікті дамытуды көздейді. Қазіргі таңда өңірде шағын және орта бизнес соның негізінде алға жылжуда. В рамках 4-й инициативы обращения президента Республики Казахстан еліміздің тұңғыш президентінің халыққа жолдаған 5 әлеметтік бастамасының 4-ші тармағы кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған. Қазіргі тағында шағын несие беру 4 миллиард теңгеге дейін өскен. Оның 1,3 миллиард теңге мөлшеріндегі қаржы 5 әлеметтік бастама негізінде бөлінген болатын. Облысымызға 684 шағын несие берілді. Ол 2,9 миллиард теңгені құрайды. Бұл дегеніміз бір жылдық жоспардың 63%. Елбасы ұсынған маңызды құжатта жастар әлеуетін арттыру мәселесі де қозғалған болатын. Мақалада жоғары білім алудың қол жетімділігін арттырып, студент жастардың жатақханадағы жағдайын жақсарту керектігі де атап өтілді. Бұл жастардың жоғары оқу орнына көптеп түсуіне сеп болмақ. Очень важно, что население получает широкую поддержку от государства. Халықтың мемлекет тарапынан және алғашқы президентімізден қолдау сезінуі өте маңызды. Елбасының ел экономикасына қосқан үлесін ерекше атап өткім келеді. Жастардың жатақханалармен қамтылып, жаңа құрылыстардың орын алып жатқандығы да қуантады. Және студенттерге қосымша гранттар берілетін болады. Әлеуметтік маңыз бар құжатта әрбір отбасына баспана алудың жаңа мүмкіндіктерін беру керектігі де айтылған. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасында көрсетілген міндеттер жүйелі орындалатын болса, халықтың әлеуеті артып, ел экономикасының алға басары анық. Тұмарым Бабасанова, Павел Соловьев, Шахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат.